Сәлем, достар! Бүгін хит болған десерт шоколадты құлпынай, банан шиені әзірлейтін боламыз. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып, видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен бізге қажетті ингредиенттер құлпынай, шие, банан, ақ және қара шоколад. Ең алдымен ыстық суымызға шоколадымызды ерітіп аламыз. Шоколадты кондитер қапшығына салдым. Немесе сіздер су моншасын пайдалансаңыздар да болады. Бұл жерде мен бір-бір шоколадтан алдым, аз мөлшерде сіздер көбірек алсаңыздар, жалпы барлығын жасай аласыздар. Тазартылған құлпынай шие бананымызды дайында баламыз. Құлпынайға дәл осылай тіс таяқшасын қадап қоямыз. Түсіп қалмау қажет. Шиеміздің өзінің таяқшасы бар, және бананымыздың сыртын ашып, дәл осылай турап аламыз. Сіздер құлпынайды дайындар алдында жуғаннан кейін салфеткамен сүртіп алғандарыңыз дұрыс, және езіліп қалмау қажет. Міне, достар, дайын болды. Енді ең алдымен құлпынайдан бастаймыз. Өте оңай рецептердің бірі, дәмі де өте керемет шығады. Құлпынайды осылай еріген шоколадқа батырып алдым, және арнайы пенопластқа қадап қойдым құлап қалмау үшін, бір-біріне жағылып қалмау үшін. Немесе сіздер стаканға, бокалға үлкенірек таяқшаны пайдалансаңыздар болады қадап. Менде ақ шоколадта құрамында жаңғақ бар. Сондықтан сыртында көрініп тұр. Немесе кәдімгі ештеңесіз таза ақ шоколадты алып, сыртына жаңғақты өздеріңіз сепсеңіздер болады. Өз қалауларыңыз бойынша әсемдейсіздер. Бананды дәл осылай істейміз. Және сыртына кокос ұнтағын септім. Шоколадты осылай жағып қойсаңыздар да болады, сыртына өрнек салып. Міне, достар, дайын болды. Тоңазытқышқа міндетті түрде сақтап қоясыздар, еріп кетпеуі қажет. Сіздерге ас болсын.